Футболшыларымыз қуанса, хоккейшілеріміз керісінше сан соқтырды. Жібекті құлагер хоккей клубы алғашқы матчта қарағандылық сарарқаға есе жіберіп алды. Ойын 0-1 есебімен аяқталды. Кездесудегі жалғыз шайба 2-ші 20 минуттықта соғылды. Гол авторы қарағандылық Иван Безруков. Бұдан кейін петропавлдықтар қанша тырысқанымен таразы басын теңестіре алмады. Первый раз встречались с этой командой. Бұл біздің қарағандылық командамен алғашқы кездесуіміз. Қарсыластарымыз лигаға биыл ғана қосылды. Соған қарамастан айтарлықтай ойын өрнегін көрсетті. Енді қарымта матчқа жақсылап дайындалып, жеңеміз деген үміттеміз. Бізді қолдаған жанкүйерлерге алғыс білдіремін.